Видео тоқ ішектің анатомиясына арналады. Көріп тұрғандарыңыз тоқ ішек intestinum grassum. Ас қорыту жүйесінің соңғы бөлігі болып табылады. Бұл жерде ас қорыту процесі аяқталады, яғни нәжіс түзілетін болады. Және бұл нәжіс анус тесігі, яғни тікішек арқылы сыртқа шығып кететін болады. Тоқ ішектің жалпы ұзындығы 1 метрден 1,65 сантиметрге дейін болып келеді. Тоқ ішектің өту жолының көлденең ені 5-8 сантиметрге дейін, ал мына тікішектің маңына келген кезде ол 4 сантиметрге дейін болады. Тоқ ішектің енді біз жалпы ерекшеліктеріне тоқталуымыз керек. Тоқ ішектің жіңішке ішекке қарағанда оның көлемі ірілеу болып келеді. Көріп тұрғандарыңыздай мынау жиек ішек, жіңішке ішек, ал мынау тоқ ішек болып табылады. Көлемі ірі. Және де тоқ ішектің сыртқы бетінде мына құрылысында бұлшықетті қабаты жақсы дамығандықтан олардың таспаларын ажыратамыз. Мыналардың барлығы да таспалар. Тоқ ішектің жалпы біз 3 таспасын ажыратамыз. Бірінші ол шажырықайлық таспа. Мына жерде орналасатын бұл шажырықайлық таспалар. Тения месоколика. Тоқ ішектің көлденең жиек ішегі мына соқыр ішектің маңында, сонымен қатар сигма тәрізді жиек ішектің орналасқан аймағында шажырқай, яғни шажырқайдың бекуіне ықпал жасайтын осы таспалар болып табылады. Келесі таспа бұл шарбылық таспа, яғни тения оменталис деп аталады. Аментум майус, яғни үлкен шарбы бекитін жері болып саналғандықтан, мына жер шарбылық таспа деп аталған. Ол тоқ ішектің осы жоғарылаған бөліктерінде болады. Одан кейін мына көлденең жиек ішектің және де төмендеген бөліктерінде кездеседі. Сонымен қатар бос таспалары болады. Тения либера, мынау тения либера, мынау жаңағыда көрсетілген тения оменталис мынаның артқы бетіне кететін болады. Ал мынау тения либера, яғни бұл бос таспа. Мына көлденең жиек ішектің тұсына келген кезде мынаның артына кетеді. Дәл осы таспа, яғни тения либера соқыр ішекте болады, және де жоғарылаған жиек ішекте болады көбінесе. Сонымен қатар тоқ ішекте көлденең жиек ішектің өз білік айналасына бұрылуына байланысты жаңағы атап көрсеткенде артына өтеді. Сонымен қатар үшінші бір ерекшелігі бұлар қампаймалар түседі. Яғни мінекей мына қампайып тұрғандар, яғни бұларды қампайма деп атаймыз, хаустраколи. Яғни олардың болуы біріншіден мына тоқ ішектің бұлшықетті қабаты біркелкі орналаспағандықтан, және де мынау олардың ұзындығы мынау атап көрсетілген таспаларға сәйкес болмағандықтан дәл осындай қампаймалар түрінде тоқ ішек шығып орналасады екен. Енді топографиялық орналасу және атқаратын қызметіне қарай тоқ ішекті біз 6 бөлікке бөліп қарастырамыз. Соқыр ішек, цекум, жоғарылаған жиек ішек, колон ascendens, көлденең жиек ішек, колон трансверсум, төмендемелі жиек ішек, колон descendens, сигма тәрізді жиек ішек, колон сигмоидум, және тік ішек, ректум дейтін 6 бөліміне бөліп қарастырамыз. Енді бірінші соқыр ішектің құрылысы. Соқыр ішек, цекум, тоқ ішектің бастапқы ең алғашқы кеңейген бөлігі екенін көріп тұрмыз. Ол мықын ішектің, яғни жалғасы болып табылады. Жіңішке ішектің ең соңғы бөлігі. Негізінен оның скелетопиясы, бірінші голотопиясына келетін болса, ол кіші жамбас қуысында орналасатын болады. Және де мықын шұңқыры фосса илиака декстра және оң мықын сүйегі қыры криста илиакадан аралығында орналасатын болады. Скелетопиясы.
Алдыңғы бетінде іштің алдыңғы қабырғасымен жабылады, ал бүйір бетінде іштің көлденең бұлшық етімен, сонымен қатар артқы беті мускулюс псоосум аяғымен шектесетін болады. Іш жастарымен интраперитониальды, яғни барлық жағымен жабылады. Ересек адамдарда дәл осы соқыр ішектің орналасу орны көбінесе әртүрлі болып келеді. Және де осы соқыр ішектің жалпы ұзындығы 6-8 сантиметр, көлденеңі 7-7,5 сантиметр болып келеді. Соқыр ішектің артқы медиальды бетінде осы соқыр ішектің мына үш таспаларда біріккен, мінекей мынау аталған жаңағы үш таспаларда бірігеді, сөйтеді да құрт тәрізді өсінді аппендикс вермиформисті түзе орналасатын болады. Құрт тәрізді өсіндісі аппендикс вермиформис бұл әртүрлі жағдайларда, яғни топографиялық орналасуына байланысты әртүрлі жағдайларда орналасады. Бұл көбінесе оң мықын шұңқырында орналасады. Көптеген жағдайларда төмен қарап, кей жағдайларда латеральды немесе жоғары қарап орналасуы мүмкін. Осы жіңішке ішектің жаңағы атап өттім, мықын ішектік бөлігі және де соқыр ішек арасында, яғни екеуі бөлініп тұрады. Осы бөлініп тұрған жерінде бір қақпағы болады. Бұл қақпақты вальва ильяцикалис немесе Баугиньев қақпағы деп атайды. Яғни бұл Баугиньев қақпағының қызметі қандай? Яғни мына жіңішке ішектен келген нәжісті, уже қорытылмай қалған асты, қалдықтарын мынау шығарады, шығарғаннан кейін мынау қақпақ жабылады. Яғни бұл дәл осы қақпақ соқыр ішекке шыққан астың мына 12 елішек мықын ішекке кері өтпеуін қадағалап тұратын болады. Сонымен қатар осы қақпақтың, яғни мынау тесігі болады, бұл остеум ильяцикалис деп аталады. Және де осының маңында бұлшық еті болады. Оны мускулюс сфинктер ильяцикалис деп аталады. Дәл осы бұлшық еттің арқасында именно нәжіс кері бағытта өтпейтін болады. Сонымен қатар мына құрт тәрізді өсіндісі бұл иммунды жүйенің, яғни бір бөлігі болып табылады. Себебі бұл жерде лимфа түйіншелері өте көптеп орналасқан. Енді тоқ ішектің жоғарылаған бөлігі, мінекей колон асценденс. Немесе мына жерден көруімізге болады. Бұл колон асценденс соқыр ішектің тікелей жалғасы болып табылады. Топографиялық орналасуына қарай, мінекей мынау оң мықын қырында орналасады, мықын сүйегінің қырында. Және де криста илиака декстраның тұсынан басталады да, бауырдың оң үлесі, мінекей бауырдың оң үлесінің тұсында ол флексура коли декстрана түсетін болады. Және әрі қарай колон трансверзум, яғни көлденең жиек ішекке ұласатын болады. Артқы бетінен негізінен белдің шаршы бұлшық еті мускулюс квадратус люмборуммен шектеседі. Және іштің көлденең бұлшық еті мускулюс трансверзус абдоминиспен артқы және де көлденең шеті арқылы шектесетін болады. Алдыңғы беті іш қуысының алдыңғы қабырғасымен шектеседі. Енді тоқ ішектің көлденең жиек ішегі колон трансверзум тоқ ішектің жоғарылаған жиек ішегінің жалғасы болып табылады. Флексура коли декстрадан басталады және латеральды бағытталады, қарама-қарсы жаққа бағытталады. Сөйтеді де бұл асқазанның үлкен иінінің тұсына қарай флексура коли синистраны түзеді және осы флексура коли синистра арқылы колон десценденс төмендемелі бөлікке жалғасып кететін болады. Шамамен ұзындығы 50 сантиметрді құрайды. Тоқ ішектің осы бөлігі шастармен интраперитониальды, яғни барлық жағымен жабылып орналасады. Көлденең жиек ішегінің жоғары бөлігі көріп тұрғанымыздай асқазанмен шектеседі және сонымен қатар бауырмен шектеседі. Және де мына жерде көк бауырмен, яғни лиенмен шектесетін болады. Ал төменгі бетінде аш ішек жатады және артқы бетінде ұйқы безі
мінекей төменгі бетінде аш шек жатыр, мына жерде кесіп алып тастаған негізінен. Және артқы бетінде 12 елі шекпен, және де мына жерінде ұйқы безі жатады, естеріңізде болса, сол ұйқы безбен шектесіп жатады. Келесі төмендемелі бөлігі colon descendens, бұл атап көрсеткеніміздер flexura coli sinistraдан бастау алады, төмен қарай бағытталатын болады. Сол мықын сүйегі шұңқырынан, мынау шамамен мықын сүйегі деп алатын болсақ, осы сол мықын сүйек шұңқырының тұсында сигма тәрізді жиек шекке, яғни колон сигмоидумға жалғасатын болады. Ұзындығы 12-15 сантиметрді құрайды. Алдыңғы беті іш қуысының алдыңғы бетімен оң жағынан көріп тұрмыз жіңішке шекпен шектесетін болады. Сонымен қатар бүйір жағымен іш қуысының бүйір жағымен іш қуысымен шектесетін болады, іш қуысының бүйірімен, яғни сондағы бұлшық еттермен. Іш астарымен мезоперитониальды, яғни іш жағымен жабылады. Тоқ ішектің сигма тәрізді жиек шегі колон сигмоидум. Тоқ ішектің төмендеген жиек шегінің тікелей жалғасы болып келеді. Ересек адамдарда 15-67 сантиметр болады, сыртқы пішіні, ұзындығы негізінен өзгермелі келеді. Іш астарымен барлық жағымен интраперитониальды жабылады, және де бұлардың бір ерекшелігі шажырқай болады. Осы шажырқайдың арқасында қозғалмалы болып келеді.